Жапониялық ғалым Акито Шимочизуки Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің оқытушылары мен білім алушыларына дәріс оқыды. Геотехника саласын жетік меңгерген шетелдік профессор ғылымдағы әлемдік тәжірибесімен бөлісті. Білім ордасының арнайы шақыртуымен келген ғалым бүгінгі таңда Евразия ұлттық университетінде жұмыс істейді. Техника ғылымдарының тереңінен зерделеп, түрлі тәжірибелермен ұштастырған Акито Шимочизукидің азаматтық инженериядағы еңбектері де бір төбе. Дәріс барысында университет ғалымдары мен магистрант, докторанттар профессорға сауалдарын жолдап, өздері зерттеп жүрген тақырыптар турасында әңгіме өрбітті. Ашық әңгімеде жапондық ғалым еліміздегі соңғы жетістіктерді айтып, жас ғалымдардың ғылымға қосып жүрген үлесіне ризашылығын білдірді. Менің бұл университетке келудегі мақсатым онда азаматтық инженерия кафедрасы жұмыс істейді. Олар менің азаматтық инженерия саласындағы жұмыстарыма қызығушылық танытты. Негізінен бұл сапар маған да өте қызықты әсер қалдырды. Мәселен, аймақтың құнды тарихын айтуға болады. Сонымен бірге бұл өлке табиғи ресурстарға да бай. Онда Батыс Еуропа мен Шығыс Азия мен байланыс орнатуға да мүмкіндік бол. Мен бүгінгі дәрісімде центрофугалық модель туралы айтамын. Бұл осы салаға қызығушылық танытқан жастар үшін пайдалы деп ойлаймын. Және мұның нәтижесі де өз жемісін береді. Ғалымның негізгі ғылыми саласы жер сілкінісінің әсері, су тасқынының әсері және жер астынан алынған мұнай мен газдың территорияға әсерін анықтау. Мұндай жағдайлар аймақта орналасқан ғимараттарға да едәуір әсерін тигізеді. Мәселен, Қарағанды, Ақтөбе, Орал, Атырау, Ақтау және бұл қалалардың қатарына Қызылорда да кіреді. Акито Шимочизуки Жапонияның геотехникалық кеңесінің және нөмір 12-ші Азиялық техникалық комитетінің мүшесі ретінде де біршама істер атқарды. Ол мәдени мұралар мен тарихи архитектуралық ескерткіштерді қорғау бағытында. Бұл дәріс магистранттарға, докторанттарға өз пайдасын тигізеді. Әрі біз бұл сапар барысында шетелдік ғалымға сыр бойындағы ежелгі қалалар мен тарихи орындарды таныстырып, Байқоңыр қаласын көрсетеміз деген жоспарымыз бар.